Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Менің каналыма қош келдіңіз. Осындай дәмді корейский пигоди жасап жейтін боламыз. Осындай күшті, бұл көтеріліп піседі. Арасына корейский морковь салатын қосып жесеңіздер болады. Алдыменен ыдысымызға ұнымызды салып аламыз. Оның үстіне тұз, дрожж салатын боламыз. Жылы суға қамыр ейлейміз. Жұмсақ қылып ейлейміз қамырды. Сұйық май құямыз, қамырымыз бұдан әрі жұмсақ болу үшін. Жұмсақ қылып ейлейміз қамырды. Сөйтіп можып ейлей береміз. Енді бұның бетін салапанмен жауып, қамыр көтерілгенше қойып қоятын боламыз. Жылы жерге қоямыз. Қамырымыз көтерілгенше ішіндегі салманы дайындайтын боламыз. Капустаны өсейтіп турап аламыз. Дәл видеодағыдай қылып тураймыз. Майда төрт бұрыш қылып тураймыз. Ұсақ қылып. Bunu енді ыдысымызға саламыз. Енді етіміз турайтын боламыз. Сіздер фарш салсаңыздар да болады. Ет салсаңыздар да болады қолдан турап. Мен қолдан турауды жөн көрдім. Bunu da ұсақ етіп тураймыз. Майда ет төрт бұрыш етіп. Қолдан тураған дәмдірек болады бәрібірде басқаша. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеле отырыңыздар. Қоңыраушаны басып қойсаңыздар болады. Келесіде жаңа видеолар бірден сіздерге баратын болады. Қай өңірден боласыздар? Комментарий бөліміне жаза отырыңыздар. Енді пиязын турайтын боламыз. Пиязды да ұсақтап тураймыз. Майда төрт бұрыш етіп. Piyazı da aralastырамыз. Енді бұның үстіне тұз саламыз. Керегінше қызыл бұрыш саламыз. Қара бұрыш саламыз. Сошный болып пісу үшін бұған сұйық май құямыз. Бәрін жақсылап араластырамыз.
Қамырымызды енді домалақтап дайындайтын боламыз. Қолымызға сұйық май жағып алып, қамырымыздың қоятын жеріне жағып жібереміз, жабысып қалмау үшін. Осындай қылып домалақ форма жасаймыз сұйық майдың көмегімен. Міне осындай дайындап аламыз. Бұны енді біраз көтерілгізіп қоямыз. Кішкене тындырып қоямыз. Міне қамырымыз көтерілді. Енді ішіне салмасын салып түйетін боламыз. Өздеріңіздің қалауынша түйе беруге болады. Домалап қылып, осындай сопақша қылып па, қандай түйу білесіз, солай жасауға болады. Өте дәмді болып піседі, жұмсақ болып. Бұны енді манты қазанымыздың листін майлап арасын ашып саламыз. Бұл көтерілді, одан бетер көтеріледі. Міне мантымыз дайын. Бұны болдырған манты деп атайды. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, қолдап жіберіңіздер. Арасына мен сабыз салат салдым. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.